Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани кейпәкіраты Абайдың 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзін талдап, таразылауды өзіміздің осы жұмысымыздағы мақсат міндет қып алған болатынбыз. Бүгінгі талданбақ сөз 16-шы қара сөз. 16-шы бұл осы талданып жатқан дүние сұхбат жанрында емес, жүлгесінде емес, екі адам болып өз пікірімізді айтамыз. 16-шы сөз Абайдың ең бір қысқа қара сөзі санатына кіреді. Әуелі біз дәстүр бойынша тексті мәтінді оқып аламыз, ары қарай өз пікірімізді айтамыз. Әріптесім белгілі қаламгер, этнограф, әдебиет порталының қызметкері Асылбек Байтанов ағамыз. 16-шы сөз. Қазақ құлшылығым Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді. Тек жұрт қылғанды біз де қылып жығылып тұрып жүрсек болғаны дейді. Саудагер несиесін жия келгенде тапқаным осы, біттім деп. Алсаң ал, әйтпесе саған бола жерден мал қазанба деп. Қазанба дейтұғын болушы еді ғой, дейтұғыны болушы еді ғой. Құдай тағаланы дәл сол саудагердей қыламын дейді. Тілін жаттықтырып, дінін тазартып, ойланып, үйреніп әлек болмайды. Білгенім осы, енді қартайғанда қайдан үйрене аламын дейді. Оқымадың демесе болды дағы, тілімнің келмегенін қайтушы еді дейді. Оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып па деп сұрақ қояды ғой. Яғни бұл енді асеке құлшылыққа байланысты дүние болып отыр. Өте бір барлығы да айтылып тұр ғой деп есептеймін енді осы қара сөздің өзінде де, бірақ біздің мақсатымыз кішкене әдебін жазып таратып айту ғой. Иә. Сонда мына қалай болғанда да Абай осы 16-шы сөзде дүниенде өлеңді өлшемге де бір Ағыбайға абралға дегенде де бар енді. Иә. Сонда мен жасымнан көп көрдім мұсылманды, кәпірді, абралдай көрмедім намаз білмес пақырды. Инәтайны Кәлкәусәр пашол деру күн ақыр дейді ғой. Әне шәне күләфтер осы оқыған намаздың қай жерінде сауап бар. Тегін ойлап қарасаң мұнда ми жоқ, құлақ бар дейді ғой. Иә. Бәрібір де айланып келгенде тағы да миды ақыл ғой енді ол жерде. Жиынтығы ретінде айтып отыр. Сонда мына Құдай құлшылығым қабыл болса екен деп қам жемейді дейді. Осы қабыл болу дегенде үлкен бір дүние жатқан секілді, құлшылықты енді әркім қалады ғой, бірақ осы оның қабыл болу деген шарттары ғой енді, шарттары толайымы деген секілді, заңдылықтары деген секілді дүниесі ғой, заңдылығына келу деген секілді. Сол жағына келгенде қам жемейді екен. Әйтеуір мынау былай қарап жатқанда Абайдың өз ұғымында батин және захир деген ұғымдар бар ғой, сыртқы сипат және ішкі сипат деген секілді. Формалды мысалы мазмұнды форма деген бар. Осы біздегі қарап Абай осы жерде форма мәселесін айтып отыр ғой, ішіндегі мазмұны, оның дәнегі, дәнді ақылы жайлы. Оған келгенде қазақ қам қылмайды дейді. Осы бүгінгі адам бәрібір де 19-шы ғасырдың адамы ғана емес, кез келген адамның Құдайға құлшылығын түзеу, Құдаймен сұхбатты да қарым қатынасын түзу деген енді әр адамның алдынан шығатын дүниесі ғой. Осы кейде осы құлшылықтың белгілі бір мазмұнға ұласып кетпеуінің де салдарынан адамда бір механикалық бір иіліп еңкею, тоңқайып деген секілді, сосын адамның өзінің бір нәр ара алмағандықтан, оның бір белгілі бір үлкен бір дүниелермен астасып кетпегендіктен адамның шаршауы да болады байқасаңыз. Иә. Yeah. Енді кейде оны негізі адамды айтып жатады, осы намазға байланысты айтылып жатқан сөз болу керек. Адам намаз тастамайды, намаз адамды тастап кетеді деген секілді дүниелерді айтып жатады енді қалай болғанда да. Осы енді осы жерде біз ішкі мазмұн жайлы Абай айтып отыр ғой. Иә. Yeah. Осыны бүгінгі өмірмен байланыстырып айтып өтсек, айтып отырсаңыз. Енді қазақ құлшылығым Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді қазақ, бірақ адал жене дейміз ғой, сондай мағынада жасайды деп отыр ғой. Yeah. Енді бұл жерде біз қазақ халқының өзі табиғаты бұл жерде жатқан сияқты. Мынау ислам діні енді барша адамзатқа түскен дін ғой, хақ дін дейміз, бірақ дегенмен де
Бұл ислам дінін қабылдаудың енді мазхабқа неге бөлінеді? Жаңа тарихаттарға деп арға кетеді ғой іштен бөлініп. Соның ішінде біздің қазақтың ислам менен қазақ танымындағы ислам жаңа құлшылық жасау менен араб немесе парсы танымындағы немесе үнді-қытай жаңағы маңындағы Индонезия, Малайзия деген сияқты сол халықтардың таным түсінігі қандай деген осыған жаңа бір нақтылы бір зерттеу жасап осыны халыққа танытқан жағдайлар бар ма деп сонымен жалпы сұрақ қойған болар едім жалпы. Өйткені мынау бірден ислам діні біз 12 ғасыр болды деп жатырмыз бізге. Бірақ та біз ислам мұсылманшылықтың кейбір канондарын біз күні бүгінге дейін орындамаймыз ғой. Орындамаймыз. Орындауға біздің әлі мысалы жаңағы жеті ата. Ал ислам дінінде немерелес адамдар үйлене береді. Бұл неге шықты? Мұхаммед пайғамбардың өзі жаңағы қызын берген Хазіреті Ғалидің екеуі әкесі бірге туыспай ма? Сонда ал біздің қазақ неге күні бүгінге дейін қаланың қазағы болсын міне тіпті орыстанған қала қазағының өзі жеті атаға дейін қыз алыспайды? Бұл деген демек қазақтың өзінің осы бір ислам дінінің канондарына деген өзінің бір әу бастан бір сыни тұрғыда өзінің бір көзқарасы болған деп ойлаймын. Қожа Ахмет Яссауи да одан кейінгі жаңағы осы Абай дейміз, Мәшһүр Жүсіп дейміз, осының бәрі шәкәрім осы бір ескерген болу керек. Ал енді сондықтан да біздің қазақ тапқаным осы біттім, алсаң ал, әйтпесе саған болар, мен жерде мал қазан ба деп саудагерге жаңағы бер деп тұра саудагерге қылатын сияқты деп тұрғаны бұл қазақтың бұл әлемде қазақ бұдан болып біз қазақты жаны таза емес көптеген жаңағы әлемдегі бір әгі Помпейдің әгі суға кету деген сияқты Помпейдің халқы әбден азғындыққа ұшырап кеткеннен кейін барып оған дейін де мына Құранда да бар ғой бәлен халықтар азғындықтың шегіне жеткендіктен бұл құлақ кетті жоғалып кетті деп сол сияқты Помпей сияқты емес басқа да Лут қауымы сияқты біздің қазақ сондай деңгейге ешқашан бармаған халық қой сондықтан да біз Құдайдың қазақ өзін жаңағы бір тоңқалаңдаған құл емес Құдайдың жаңағы досы ретінде жаңағы бұл Құран біз жаңағы Алланы мойындағанға дейін біз тәңірлік нанымымыз болды ғой бізде тәңіріміз әгі тәңірге байланысты бір сондай бір қазақтың ұғымында бір керемет қатып қалған жаңағы бір қорқыныш қағида жоқ сондықтан да қазақ жаңағы Құранның жаңағы парыздарын ислам парыздарын орындауда бір осындай жаңағы өз табиғатында кеңшілікке сондай бой алдырған болмаса сондай бір ары қарай бір шеңгелден шығып кетеді деп айта алмаймыз жаңағы Әбу Бәкір Кердер айтады ғой мұсылманшылық кімде жоқ тілде бар да дінде жоқ деп яғни тілімізде бар болғанмен біздің арғы діл дегеніміз менталитет қой біздің менталитетімізде діни фанатизм жоқтығында жатқан болса керек бірақ бұдан болып біздің жаңағы қазақтың алдыңғы жағында да айттық қой біз әлгі обал болады ұят болады жаман болады осыны білген қазақ жаңағы Құранда жазылған тыйым нанымдардың бәрін жаңағы орындай біледі сондықтан да бір өте көп жаңағы парыздарды орындауда бір сондай бір тереңдеп кеткісі келмеген осыдан шығар деп ойлаймын осы жерде бір айырықша бір қадау сөздер бар асеке байқасаңыз екі нәрсе айырықша осы кішкентай ақ қана қара сөзді Құдайды Құдай тағаланы дәл саудагердей қыламын дейді деген сөз маған айрықша әсер етеді сосын ары қарай білгенім осы енді деп енді ол жалпы осы мына не нәрсенің түбіне осы тәубамен шүкір жетеді ғой әсіресе өнерге бұл жүрмейтін өлшеп иә өнерде жалпы мына тәубамен шүкір деген ұғымдар жүрмейтін нәрсе енді ғылым деген нәрсеге бұл мүлде келмейтін нәрсе сонда мына бағана абайдың енді қалай болғанда да құлшылық мәселесіндегі дұрыстық ұғымы ғой соған байланысты енді
ыбырайдын же мусулманчылык туткасы, я болмаса кийим, мисалы, жалпы ошол кулчулуктагы дурус орундалуу заңдылыктарын дурус болуу деген маселеси, мисалы, мусулманчылык муктасар мыйды? Сондай китептер мисалы. Иә. Ошол китептер аркылуу да жазылды го кийин деди. Бирок мына маган тагы да сөздү айтайын. Ошо саудагерлик деген өтө бир айрыкча асир этип аткан сөз. Мына саудагерлик көбүндө бизде де Абай энди 19-чу ғасырдагы өзүнүн белгилүү бир убактындагы сол таанымга бир үстүнө күлө карап отурган секилди кекетип отурган, мукатып отурган секилди болгону менде осы айналымда биз осы түшүнүктө де биз бир кереметке чыгып кеткен жокпуз али. Али күнгүдөй сол мына саудагерлик сана деген угум бар секилди. Мисалы бизде бағанағы айтып отырмыз, бірінші механикалық құлшылық, екінші оның жаңа болмыстық тұрғыдан мәнін тарата алмау, ең бір мазмұны болмау енді бүгіннің де бір үлкен кеселін айналып отқан дүние. Қазіргі сәтте де мысалы осы мынан жақты істесең Алла тағала 70 сауап жазады екен, Құранды оқысаң, иә, мен де соны айтайын дегенмін, иә, пәленше деген сауап болады екен. Мысалы біз намаз оқитын болсаң, бес уақыт намаз оқитын болсаң, саған жұмақты береді екен деген секілді. Сонда мысалы Алла адам сонда қалай енді бұл енді адамның мына бір саудагерлік санамен келіп, саудагерлік бір өлшеммен келудің өзі қалай енді осы Алла тағалаға? Жаңағы сен мынаны істейтін болсаң, Алла тағала саған мынаны береді, мынаны істемесең саған Алла тағала бермейді деген секілді. Шындығында мына Құранның өз қағидатында оң қолыңның бергенің сол қолын көрмей қалсың деген секілді ұғымдар бар емес пе? Жалпы мына адамның мысалы осы жерде де кішкене ғапу өтінемін, кішкене шеңберінен шығып жасақ. Мысалы мына Гандилар болсын, мысалы мына елін шексіз сүйген Әлихан Бөкейханов секілді адамдар, Нельсон Манделалар болсын, Манделалар болсын, мысалы осы адамдардың қарап отыратын болсаң, көбінде мына адамның адам неге мысалы бір үлкен ерліктер, үлкен бір ғажайып нәрселер жасай алмайтын себебінің барлығы соның барлығы саудагерліктен. Мысалы адамға достықтың өзі саудагерлік болып жатады бір адамдардікі. Сіздің мысалы жаңағы басыңызға бір кішкене Бағдәулет қонақ алған кезде қарашым секілді қасыңыздан жүреді де, кейін сол жаңағы Бағдәулетіңіз басыңыздан тайып кетсе жоқ болып кетеді жаңағы адамдар. Күн үшін жүрген қолдардың бірі де қалмас қасыңда дейді ғой сол секілді. Ал бірақ мына адамның соншалықты бір ерліктер істететін адамдардың барлығында санасында саудагерлік жоқ. Ол мына бейсаналы түрде істейді ғой, бейсаналы. Yeah. Мысалы еліңді сүю болсын, бәрі бейсаналы түрде. Ода мысалы Әлихан осы қазақты сүйген кезде осы ұғымдар арқылы сүйіп, сосын осылай дәрежеге жетемін, сосын барып өз істеймін деп отқан жоқ қой. Ол өзінің сол алып отқан азаптарын болсын, мехнаттарының барлығын бейсаналы түрде сол тартуға тиісті, мен солай болуға тиістімін деп ұғып отыр. Сонда ерліктерге барып отыр. Ал біз сақ басып жаңағы барады ғой бір өлшем бірлігі жаңағы. Иә. Он рет өлшеп, бір рет кесте үшін емес, сондай бір өлшемдермен жасаған. Жеті рет өлшеп. Сол өлшемдеріміздің барлығының. Сонда мына Алла тағалан да бір саудагерлікпен алдайтын секілдіміз деген бір дүниені айтып отыр. Осы бір үлкен сөз деп есептеймін. Осы ұғымға қосып аларыңыз болса, себебі осы шынымен де қазірде осы біз осы пайымнан бір кереметтей отырғанымыз жоқпыз ғой. Осының бір іргесінде отырмыз әлі. Енді қазақ діншілдігі туралы тағы да қазақтың пайымы айта кетейік. Бір есіме түсіп отыр мынау Сырым Датұлы. Бұл кісі жаңағы Хиуаға барады ғой. Хиуа ханына барған кезде намаз оқып тұрған кезде жаңағы нені ұзын шапанының жеңімен былай бетін сипай салады ғой. Сонда жаңа артында сол жанында тұрған бір имам ба қари ма бір айтады ғой, сіз күнә жасадыңыз, қолыңызбенен былай жеңіңізді түріп тұрып неге жасамайсыз, мынауыңыз не дегенді айтады ғой, мынау құдайдың құдіреті жеті қат көктен түскен, мынау мешіттің күмбезінен өткен жаңағы құдайдың сондай сауабы менің жеңімнен өтпей ме шапанымның деген сияқты. Осында жаңағы мындай сендер сауапқа саудаға салмаңдар дегенің бір осы қарсылық жатқан сияқты. Шында да қазір бізде мынау әртүрлі ағымның адамдары бар ғой. Сонда расында бүйтсең 70 есе болады, бүйтсең 80 жерде болады, былай істесең 90 жерде бір механикалық бір тізбекке жасап тастаған сияқты. Мысалы мен өз басым мұсылмандықтың 5-ші шарты қажылық деді ғой енді. Қажылықты
барып көруге нәсіп етсін деп жатады әрбір мұсылман. Бірақ дегенмен де әр нәрсенің дәмі бар, қазіргі бір сондай ағым, қазіргі бір қоғамдағы біздің қазақ қоғамының бір қалыптасқан жағдайына қарап, осылай қажылықтан барып, осы сауап жеудің қажеті бар ма, жоқ па дегенге өзім ойланып қаламын. Өйткені ана жаққа барып тас дейсі, ол бір кезілген бір ғылымның, кезілген бір діннің бір сондай бір орындалу ритуалдарды, ритуалдық. Сонда бүкіл шайтанның бар сол жаңағы, сол жерде тұрған жоқ қой жаңағы, тас ататын жерде. Немесе әркімнің жүрген жері Мысыр шаһар деген бір жігіттің бар ғой. Сосын да бір нәрсе есіме түсіп отыр, біздің елде Бектас деген бай болған, біздің жаңағы атала сарғы тозып. Сол кісі мынау жомарт атанған. Неге дегенде бір адамда сол заманда да, сол 19 ғасырда да Меккеге жүрмекші болған ғой. Бірақ ол замандағы Меккеге бару қазіргіден әлдеқайда қиын емес, оңай болған меніңше. Өйткені ол заманда екі ақ мемлекет болған. Сол біздің қазақ менен жаңағы Мекке менен осы біздің Қазақстанның ортасында Ресей мемлекеті және Түрік Осман мемлекеті. Ол заманда осы алып мемлекет, екі қуат мемлекет. Мынау жол қатынасын бәрін жолға қойған. Қазіргі Сирияңыз, Ливаныңыз, Мысырыңыз, басқа қандай мемлекет бар? Кипріңіз, Украинаңыз бәрі жоқ ол заманда. Арменияда жоқ. Сол екі мемлекет қана бар. Тек қана сіз жолдан шаршамасаңыз болды, қалған жүрістің бәрін осы мемлекет өзі кепілдігін алатын болған. Әрине жолда бәдәуилер жаңағы шаршы тонау болатын болған шығар. Сол жаңа Бектас бай айтады, қанша адам барады, осыншама қаншама қаражат кетеді, осыншама қаражат кетеді. Ондай болса мен осыншама қаражатты осында, осы өлкеде, осы біздің ұруда осындай адамдар бар, осыларға берем. Сен жанайналық бәлен жылда қанша сауап болатынын есептесең, мен осыларды малданғанда қанша сауап болатындығы мен де көрейін деп, арасында бір 10 шақты отбасына жаңағы өзінің сол қажылыққа кететін жаңағы малын бөліп беріп, малдандырған екен де, мен осы кейде осы Бектас байдың ісін дұрыс деп ойлаймын өз басым. Енді бардыңыз, өзіңіз үшін сауап жедіңіз, анадан бүкіл қанішерлік мында жасаған коррупционер болсаңыз, бүкіл мемлекеттен бұлан талап ішіп жеген байлығыңыздың күнәсі анда барғанда сіз жойылып кетеді екен. Ондай болса жаңағы күнә жасай берейік дегенге келмей ме кейбір адамдар? Онсыз да барып жаңағы сауабымызды жинап алады екенбіз. Анадан туғандай болып біз жаңағы осындай бір күнәсіз болады екенбіз деп. Бұлай қарасаңыз бұл жаңағы маркетингтің, сауда маркетингінің жасында саудагерлік маркетингтің бір саласы болып кеткен сияқты. Сондықтан да біз, мен Мекке Мадинаға барма деп отырған жоқпын. Енді бұл Құранда бекітілген мүмкіндігің болса деген 5-ші парыз ғой. Парызыңызды өтеңіз, бірақ өтегенмен де жаңағы сауап үшін бір жаңағы осыны бармаңыз деп айтқан болар едім. Өйткені сіз тым жаңағы бір кейбір жігіттер бір маңайындағы адамдарға, маңайындағы бір басқа діннің адамына, бір қиналып жатқан адамға бір көмектескеннен гөрі бүйтсем сауап ата анасына жасамай отырып, талақтан талақ жасап отырып, сауапқа жаңағы сауаптанғаныңыз жаңағы қоғамға кірмей отырып, өзіңіздің қазақ қоғамына жаныңыз ашымаса, маңайындағы адамдардың не болып жатқанын ойламасаңыз, ғылым білімге жаңағы шынайы нақты ғылым білімге жаңағы жоламасаңыз, ондай сауаптың қандай қажеті бар? Дұрыс айтасыз. Бізде осы Абайдың Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, ұмтылып жүрек үшін көңіл өзге сықаққа жол емес дейді ғой. Осы енді жаңағы сіздің сөзіңізден шығады. Енді қалай болғанда да әркім бой жеткен жеріне дейін жеміс жей алады деген, қол жеткен жеріне дейін ғой енді әркімнің. Бірақ мен ойлаймын, мына Абайдың да үлкен-үлкен ауыр тақырыптар бар. Біз өкінішке қарай сол Абайды публиканың
аясын ұстап отыру, сосын шариғаттың парадигмасының маңында ұстап отыру, бұлай шеңберін ұстап отыру, ол керек болып тұр қазір бізге. Бірақ кеше де айтқанбыз, абайды таза ғылыми, метафизикалық, кванттық физиканың таза ғылымның өзінің аспектісі ретінде қарап зерттейтін болса, үлкен дүние бар. Жәлзеңіз сіз айтып отқандай, қажылық ұғымында абайдың пайымы басқа. Біреулер қажыға барып жүр, болмаса да қажы парыз деген ұғым бар ода. Неге ол қажы парыз болмаса да қажы парыз дейді? Қажының парыздықты, яғни қажылық ұғымында абай өзі қарсы шыққан ұғым бар. Осы ұғым талданып керек деп есептеймін мен әлі. Абай оны неге сүйеніп айтып отыр? Біріншіден, енді абайды алаламауымыз керек қой. Абай талдағаннан кейін ана керектісі керексіз деп талдамаймыз ғой. Абай бір контексте толық қараймыз. Екіншіден, мысалы, біз Шәкәрімді де айтып жатқан кезде, мысалы, Шәкәрімнің мына жанымыз күннен келген нұрдан деген бір өлеңі бар мысалы. Мысалы, күн ұғымы. Сол жанмен мысалы, адам қарап отырады, мысалы, шынында қыстай ала қыспай өліп шыққан шыбыныңыз күннің сәулесінде біраздан кейін қанатым пырлап қағып ұшып кетеді, мысалы, қарап отырсаңыз. Бұл да өте бір зерттелетін шаруалар әлі күнге дейін. Яғни Шәкәрім неге жанымыз күннен келген нұрдан? Меніңше осы ұғымдарды қарау керек. Абайдың ұғымының бәрін жаңағы біздің қазіргі түсінігіміздің негізінде қойда еріп жұмсатып отырудың керегі жоқ қой деп ойлаймын. Сонда мына Рабиға деген үлкен әулие адам болған шығыстың. Ол айтады, мен оны жұмағында, тозағында білмеймін дейді. Бірақ мен бірақ күнде бір нәрсені білемін дейді. Менде шексіз Аллаға деген ғашықтықты ғана білемін дейді. Шындығында Алла мен адамның қарым-қатынасында ондай саудагерлік есеп жоқ қой. Әрине. Мысалы, жұмағы жоқ, тозағы жоқ, маған жұмақты парыз ет дегенде ұғым жоқ. Не көнді сол? Ол өйткені Алла мен адамның бірігіп кеткен, мысалы, мына күні түні ойымда бірақ Тәңірі өзінің тықылған оның әмірі дегенде, өзіңіз ойлап көріңізші Абайды. Осы жерде күні түні адамның ойында Алланың болу деген не деген сөз? Алла мен адамның бірігіп кеткен, біз өлшем бірлігін көріп отырмыз осы Абайдың осы өлеңінде. Әрине. Ал енді бізде Абай, біздің Алланың Алла деген өзі тартқан деміңді шығарған деміңнен шығып тұратын дүние ғой. Бізде Алланың Алла есімізге түседі, бір аяқ сынып жатқан бір адам тағы өзімізге бір ахуалдар мен бір елестетіліп түседі. Немесе басымызға бір қиын күн орнағанда ғана тұратын дүние секілді ғой біз үшін. Оның бәрі саудагерлік қой енді қарап тұратын болсаңыз. Сонда мына шындығында өзі бесік пен бейіттің арасына дейін білім жинау ол парыз етілгендіктен мына Абайдың да айтып отқан дүниесі сол құлшылығым Құдайға лайық болудың өзі де бір мән мағынасын танып жетсе екен, нарқына жетсе екен, сонда барып жаңағы мәні шығатын еді деген тұрғыда Абай айтып тұр ғой. Басқа айтар. Басқа енді мысалы қазақтың мысалы дінге Құдайға деген танымы мына Қожа Насырдың бір аңызымен айтылады ғой жаңағы күлкілі. Қожекең әлгі бір базардан ыдыс аяқ сатып алып мұздың үстімен өтіп бара жатты деді ғой сондағы. Иә, Құдай сақта, Құдай сақта, Құдай сақта деп атып өтіп келе жатып мұздың шетіне барғандағы сақтасаң сақта, сақтамасаң ғой Құдай дейді ғой. Сол кезде шетіне бара бергенде тайып жығылып қап, е Құдай быт-шыт болған ғой жаңағы ыдыс аяқтар. Сонда айтады, е Құдай әзілдегенді білмейсің бе деп. Жаңа біздің қазақтың сондай Құдайды әзілдеген дегенің өзі жаңағы өзің бір еркіндігі ғой. Анархия емес. Сен Алланы тану керек, Алланың бірлігін тану керек. Дегенмен де жаңағы бесінші парызды менің ойымша оның өзі де бекерден бекер алынбаған. Барып жаңағы ана жерде тасатып келу жаңағы емес меніңше. Бірден ислам дінінің кіндігі болған сол жерге барып адамдармен танысып Шәкәрім сияқты білім ғылым жинақпайды, жер көріп ел таны деген сияқты жер көріп ел таны адамдарменен жаңағы аралас. Мына жұма намаздың өзінде мақсаты сол ғой, жаңағы адамдар бір бірімен пікірлесу. Сол сияқты мынау қазір мына қазақтың әр нәрсе бекер шықпайды, өлімдік топырақта болу, өлген адамның күзетін жасау, оның жетісін өткізу, оны қырқында болу, оның жылдығын өткізу деген сияқтының өзі мына жаңағы бұл да бір адамдардың бірлігін, туыстықты жаңағы мынау адамдар арасындағы бір туыстық қатынасты сақтау арқылы сақтауға деп негізделген бе деп ойлаймын да. Өйткені жаңағы біреу қайтыс болған кезде көңілін әлгі қайғыны бөліссең азаяды деді ғой. Сол қайғыны бөлісіп жаңағы анау жылап жатқан адамдардың жаңағы топырақ салып жұбату, одан кейін сен келе алмасаң
Ең ет жақындары жетісінде жиналады. Жетісінде келесіз. Немесе көз бет көрмеген адамдар жетісінде келеді. Бір ағамыз айтатын, сол уақытта барып алмасаң, сол кісіні сен өзің өлтіргендей қашып жүресің деп. Бұл деген ұят жаңағы. Егер бір өліп жатса, е жарайды. Бүгін өлді, таңертең ертіп, күнін құрғатпай, жерлеп сап қашып кетті деген бұл енді қазақ ұғымымызға жат қой. Басқа жаңағы алдыңғы бір нелерді айттық. Бұл өлікті бірден қойып тастау ыстық жердегі байланысты. Климат қатын. Ал мынау біздің суық жерімізде бұл мүмкін емес. Жаңағы жетісінде келе алмаған қырқында келеді. Қырқында келе алмаған жылында жаңағы біріне келіп отыру дегеніміздің өзі бұл біздің халқымыздың туыстық мынау үлкен алып территорияны тұтастықта ұстап тұру үшін жасалған деп ойлаймын мысалы. Сондықтан да қажыға бару сапарының өзінде біз құр сауап жинау емес, құр жаңағы қажылық атақ алып келу емес, басқа елдің мұсылмандар қалай, оның елі қалай, жері қарай, не салты деген сияқты осындай рухымды алып келу үшін әу баста солай да болған шығар, бірлік тұтастық үшін деп өзім солай ойлаймын. Енді бұл әрине жеке мәселе, қажылық мәселесі деген нәрсе. Ибн Араби деген үлкен ғұлама бұл жалпы мына Құран аяттарындағы сөздердің барлығын ол рәміздік тұрғыдан, символдық тұрғыдан түсінуіміз керек деген. Сондықтан ол қажылық ұғымын жүректі тәу етіп тұрғыдан қараған. Әрине. Ал ол негізі мына өзіңнің кеудеңнің өзіңнің сапары жасауың деген тұрғыдан қараған, одан үлкен ғұлама қажылықтың тіке мағатасын демес деген сынға айтаған бір сөз бар. Енді ол үлкен әңгіме. Абайда сол үлкен өлшем бірліктен қарап отыру мүмкін, бірақ оның да жаңағы белгілі бір ойдың да алған сілтемесі арқылы анықтап таразылау енді ненің әрбір зерттеушінің ғалымның міндеті ғой деп есептейміз. Бағана сөз басында шығарғанда мына Гандидің сөзімен осы әңгімемізді аяқтағымыз келеді. Мына жерде сөз аузында мына жерге бірдей қосай дейінші. Тілімнің келмегенін қайтушы еді, оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып па деген жерде осы жерде бір қоса кетейін, мынау араб, енді Құран араб тілінде оқылады ғой. Араб тілінде оқылу керек. Ол шамаңыздың келгенінше дейді, мынау қатесіз оқуыңыз керек қирағаттап, осыған талпыну керек дейді. Енді біздің қазақта енді әртүрлі мақам бар. Жаңағы айтыр, ауыз билланың өзі әртүрлі жағдайда әркім әртүрлі оқиды ғой. Бір кезде мынау түріктер Құранды түрік тілінде оқимыз деп біраз сөйткен, бірақ одан қайтадан қайтты. Өйткені бұл арабша оқыған Құран жаңағы аятты басқа тілде оқысаңыз, ол біраздан кімнің Алпамыс батырдың 19 варианты сияқты әртүрлі болып кетуі мүмкін мынау. Басқа Тәурат Інжілде бір осындай сипаттар бар ғой, әртүрлі варианттық. Сонда біздің қазақтың жаңағы Абайдың тілі өзге жұрттан бөлек жаратылып па дегенде жаңағы мына Құранды шама келсе, шамасынша жаңағы мінсіз оқы деп отыр ғой. Бірақ дегенмен де мен осы жерде бір айта кететінім, біздің мынау кейбір жаңағы осы дін уағызшылар әу бастағанда Құранның сөздерімен бастап аяғына дейін солай айтады да, біздің қазақтың тілін, қазақтың жаңағы біздің қазақ енді тілді құрметтеген бір халық болса қазақ қой. Сол аяғында біз қазақша бата жаңағы айтылады иә, әрбір аяттан кейін Құран. Осыны жаңағы мансұқтайтын адамдар бар соңғы кезде, сонда шығып кетті. Керісінше мынау құлағыңыз өзіңіздің ұлтыңыздың тілін, ұлтыңыздың жаңағы көркем жаңағы поэзиясын, поэтикасын тыңдағысы келеді. Сондықтан да осы екеуін жаңағы тең ұстас екен деп ойлаймын. Әрине ол араб тілінде дұрыстап оқу керек, жаңағы Абайдың өзі оның тілі өзге жұрттан бөлекше жазылды. Ал бірақ та жаңағы соңғы батасын қазақ тілінде керемет айтудың ешқандай артықтығы жоқ деп ойлаймын. Әрине. Енді ол үлкен тақырып қой. Иә, бұл үлкен тақырып. Мына Абайдың өнердегі суатынан су ішкен үлкен ақынның бірі Жұмекен Нәжімеденов осы бір мынандай бір өлең келтіреді. Өлең жолында мынандай бір: кейбір елдің құдайы да аударма деген.
Бұл да ойланатын дүние, аударма арқылы тануды да Құдайды қалай деген мағынадағы дүниені айтып отыр ғой. Бұл адамның өз төл болмысы мен тану туралы. Бұл үлкен жойқын тақырыптар деп есептеймін. Сонда мына бағана біз саудагерлік туралыдан шығып отыр ғой. Сонда мына өмірдің Абайдың әрбір сөзі өмірдің өзі қылаң етіп шығып кейде рас екені өткен данышпан енді аңғарымпаз ғой. Сонда мына таң қаласың мысалы кейде бір адамдар жаңа саудагерлік мында Құдайды мен біздің саудагерлік қатынасымызды бір ретінде бір мысал берейінші сізге. Сонда мына енді адам болған соң ауру бар, кесел бар, түрлі жағдайлар бар ғой. Сонда мына әлеуметтік желіде әр түрлі адамдар енді біреудің аққан болып жатады, біреу қатерлі ісікке шалынып жатады, солар жаңағы шалдығып жатады, солар жаңағы елден көмек сұрап жатады. Сонда астында көрсетіліп жатады, жаңағы осындай-осындай адам, осындай-осындай ауруға душар болды, көмек қолын созсаңыздар деп, сол кәсіби көп бірдеңесін көрсетіп жатады. Сонда енді күнделікті әредік болсын кездесіп жататын жағдай адам болған бізде шекет ауырмақ қой. Сонда жаңағы белді адамдар, қолында қатты қаржысы бар дейтін адамдар жаңағы астына жазып жатады тезірек сауығып қойды, алла шипасын берсін деп жатады. Шындап келген кезде, шындап келгенде ол адамға жылы сөздің керегі жоқ, ақша керек қой. Ана жерде сол жаңағы адам таза жаңағы біздікі қыдыртпа тілді. Сонда мына менің айтқым келіп отырғаным, кім айтады, Ганди айтады, бес түрлі нәрсені мына сақта мен дейді. Бірінші мына құрбандықсыз құлшылықтан сақта дейді. Жалпы құлшылық дегеніміз құрбан беру, сен жаныңды беру керек екен ғой. Сосын да арсыз рахат, әгі байлық, бейнесіз байлықтан сақта, арсыз рахаттан сақта деп. Кез келген нәрсеге жету үшін бір соның бір. Сол жаңағы адамға мысалы ана айта салу оңай болып тұр. Ашындығы да жаңағы 1000 теңге, 2000 теңгенің арқылы, 5000 теңгенің арқылы. Ана жерде мен сол жерде біз айтуымыз керек қой, керісінше көрсет кәде, аударып жіберейін деп шотыңа. Ол ана артық сөздің керегі жоқ та, біз міне көрдіңіз бе, біз ана Алланы ауызға алып отырып, ол сөздің оған түкке керек жоқ шындай. Ол жерде операцияға ақша жетпейді мысалы. Шындап келгенде осы секілді дүниелер көп та, бірақ Абайдың айтатыны ғой, байда мейір, кедеде пейіл де жоқ деп. Біз міне Алланы сол әйтеуір мына фарисейлік синдром деген синдром бар екен ғой. Кез келген жерге Алланы тықпалай беру деген мағынада. Орынды орынсыз. Сол жерде таза сол ақша сұрап отқан адамға жұбату сөзін айтып, мен ұлпасқа кім ғой деп есептеймін. Осымен құрметті көрермен қауым, біз 16-шы қара сөздің де аяғына жеткен секілдіміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.